Бәріне сәлем, достар, сіздермен бірге мен, Әзімхан МДВ. Бүгін бізде өте керемет челлендж болайын деп тұр. Пустой бөлмеде кім соңғы шығады, сол 10 мың теңге ұтады. Челленджін түсіреміз. Пустой бөлмеде соңына дейін қалу өте қиын, өйткені бұл жерде ештеңе жоқ, скучно, короче. И бүгінгі видеода бізде қатысушылар: бірінші ол бізде Алатау бөктері, етегіңді шыршалар биікте көріктеді, қалмау қажет. Сәлем, достар, сіздермен бүгін Бағдәулет. Бүгінгі ойында мен жеңемін деп ойлаймын. Келесі қатысушы бізде С одной головы вся седина, весь пух и прах, все со дна. Бәріне сәлем, достар, сіздермен бірге мен, Айсұлтан. Ал бізде үшінші адам Салмақ қосып алдым бүгін. Келесі бізде Сәлем, достар, сіздермен мен, Дидар. Мен бүгінгі видеоға жеңем деп келдім ғой. И жеңем. Если че, болысатын адамдарын қарап отырыңдар, өздерің комментарий жазып кетіңдер сразу, кімге болысасыңдар. Ал бізде келесі қатысушы Сәлем, достар, сіздермен бірге мен, Бекжан. Жаңағыны айтып едім, молодец, әдемі келді ғой, бірақ мына жерге дейін келесің ғой, сосын барып сөйле деп бағана айтып едім. Келесі қатысушы бізде Сәлем, достар, сіздермен бірге Жансерік. Все, давай, келесі қатысушы, давай, келесі, келесі. Люблю больших, люблю. Екі қабатсың ба, не? Достар, Юсуф Оф, ютубында 100 000 подписчик, миллионер, плейбой, филантроп. Осы видео ұту үшін бүгін агуша жеп келдім. А соңғы қатысушы бізде уже тұр мында. Бол, кек, чебурек, Серік Нұрланбек. Мұнда іштерің пысады енді, бірақ та мен 10 минут сайын сендерге өткендей ойындар шығарып тұрамын. Сол ойыннан кім жеңіледі, сол жігітше шығып кетеді. Иә ма, келістік па? Келісеміз ба? 10 минуттан кейін ойын болады. А так шығуға болмайды, бір біріңді күштеп шығаруға болмайды. То есть кім күштеп шығарып жібереді, соған штраф болады. Штрафной. Штраф болады. Штраф не жасайды, наказание орындайды. Е, давай, Все, давай, давай. давайте. Все, давайте. Давай. Ал, жауып тастадым, ал. Кілтет. Ішкісі келеді, ішіп пісіп шыға берсеңдер болады. А, қара, аяғымды басып қойсам, ұтыламын ба? Мен шығам. Давай. Ё-моё, адам. Короче, ше, бүгінгі видеода бәріміз командамен ұтып кетейік. Давай. Ұтып кетсін. Ұтпаймыз. Себебі командамен ойнасақ, біз Командамен ойнасаңдар ма? Бұны мен Нұрғанбек пе? Е, олар өзі бізге барады. Барын бәрі бізге барады. Не істейміз? Ем атыш ма? Ал, жігіттер, 10 минут өтті, бірінші сразу ойын басталып кетеді. Қазір ойыннан кім ұтылады, сол сразу шығады, жігітше, келістік қой, иә, басында. Бір адам мен таңдаймын қазір, иә? Иә. Бір адам таңдаймын. 2 минутта соңғы кімге тиеді, сол шығады. Так, бірінші мен таңдаймын адамды. Мен, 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 мен. Мен болсыншы. Мен болайыншы. Мен болайыншы. Так, қазір күте тұр, мен решить етсем. Менің туған күнім қашан? 18-і. 18 Сен мамыр. боласың, давай. Ой, давай. Ә, давай. Все, басталды міне. 2 минут басталды, кетті. Мынау тигізу керек ғой. 1 минут 55 секунд. 1 минут әлі. Уақыт жетеді. Жетеді, апа. Кім допқа тигізеді, сол не ғой? Кімге тиіп қалады, сол. Сен тигізбей даже, сен қазір алып кетсең допты, сенде болады, түсіндің ба? Вот сенде. Ә, мынау, мынау кімде болады, сол ғой. Как? Е, Минут не күтемін, минут күтемін, минут күтемін мен. 1 минут соңында тиін деп тұрған сияқты ғой мынау, иә? Сөзден қарап. Ай, неше секунд? 29 әлі, 28. Дұрыстап, дұрыстап істе. Дұрыстап істе. Как? Неше секунд? 23. Алып берші, Азғара. Кімге тиді соңғы? Маған, бол, тез алып бер. Тез, неше секунд? 15, 15. 10 секундың бар. 18, 15, давай. Тиді маған. Маған тиді соңғы. Уақыт Бітті. Қайтадан шығып кетеді. Мынау не болды сендерге? Соңғы міне мына балаға дейін. Че, жігітше, шыға бер онда. Все, достар. Болмашы. Все, достар, бізде бір адам шықты, жігітше шықтың, молодец. Че, не айтасың ал? Сәттілік жетіспей қалды ма қайтадан? Иә. Кім тапты? Тиді, тиді, тиді. Жіберді ғой. А? Сен кім итеріп жіберді? Сен шығып кеттің. Иә, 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 Все, иә. шық бол. Иә, ана наказание. Қандай наказание? Все, сен бәрін кел, шық бол. Дидар, кел, шық. Болмайды ол не? Білем болмайтын, енді сен өзің ғой мына жерде жүрген. Қандай наказание? Все, шық. Екі адам шығып кетті. Мен түсіріп үлгермедім ғой Қандай сіздер. наказание? Қазір мен саған наказание айтамын. Өзі айтады. Шығып кетсе адам өзі айтады наказание айтпақшы. Мә, мынау саған наказание ойлап тап. Қолына дым ыстық жоқ. Иә. Екі аяқпен секіресің де, ананы баспайсың, мына жақты басып қоюға болмайды. Көрсетші просто қалай екенін. Тек былай Көрсетші қалай істейді. түсін бе? Осылай, тек екі аяқпен Иә. бірге түсуің керек. Бүйтіп секіресің ба, бүйтіп? 30 рет. Не, бүйтіп па, бүйтіп, қара, бүйтіп па? Ә, жоқ, екі аяқпен бірге. Міне, екі аяқпен бүйтіп. А, все, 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 все. 30 рет? 30 рет па, неше рет? 30 рет. Все, давай. Күт, күт мынау. Екі, ұстау болмайды деді. Ладно, ұстама, давай. Давай, 4, Жаңа жерге түсірің. 5, жоқ, 30 рет істей бер. 6. Линиядан шығып кетпе. 8. Ей, көрдің ба? Ей, күт, күтіңдер. Осыдан не түйдің ал? Енді айтшы, осыдан не түйдің, айтшы. Жаман түйдім. Жаман ой. Түйдің емес, не түйдің, не ой, не түсіндің осыдан? Досына ораза өзін сүйсін. Иә, айттым ғой саған, наказание болады деп. Біреуге, ей, сендер де түсіндіңдер ма? Біреуді итеріп жіберіп, қазір сендерге наказание ойлап табады, шығатындай қылып. Так что ешкімді итермеңдер, болды. Че там? Че там, не айтасың енді? Кімге болса? Короче, бір видеода бір рет ұтсаң жарайды. Гарантия, мен жеңімпаз боламын. Мен жеңімпаз боламын. Уверен, прям. Мен да? Че-то сен ұтатын сияқтысың. Салмағың ауыр сенің. Жанып тұр ғой. Міне, Айттым ғой, бүйтіп түсірмеге былай түсірді. Әне, әне, әне. міне. Зат іздеп жүрсің. Шиш. Менде ше. Аллах, беш, беш телефон беш. Білесің ба, мен бір Білем, әке. Әке, білем. Мен білем. Ал ол жерге тимей алуға болады ғой. Ал. Маған ал дейсің. Мен ал, алмаймын. Ал ол, ал ол. Жерге тимей алуға болады ғой. Дұрыстап қарашы, сен қалай қалай түсіріп жүрсің? Ха, пароль білмейсің. Е, долбоебка, блоктап тастайсың, көтіңді айырамын. Ал ол. Боқтама, боқтамай сөйле. Бесінші сан, боқтамай. Мәдениетті. Мәдениетті. Ана телефонды алып алшы. Қуама. Е, шығып кетесің бе? Шығып кетпейміз. Еш. Міне, ұтылып қалған қатысушылар өздерімен Бізді көре алмай жатыр да. Сол ғой. Сосын бізге заттар лақтыру. Все, жабыңдар, жабыңдар. Ұттық. Біз ұттық. Достар, екінші ойын басталайын деп жатыр, иә? 10 минут өтті. Қазір өте қызық ойын болады. Қазір өлең қосқанда сендер қозғалып жүресіңдер да, бір орында тұрмай. Қозғалып жүре бересіңдер да. И мен номерді айтам. Сол кезде сол номер соншама адам бір-бірін құшақтап қалу керек. Қазір екі десем, екі адам бір-бірін құшақтап қалу. Кім үлгермей қалады, кім құшақтаусыз қалады, сол ұтылады. Мау! Ба? Все, өлең. Все, достар, міне айналады қазір, айнал, давай. Айнал, айнал, айнал. Жүр, жүр, жүр. Е, жүру керексің ғой, не істеп тұрсың? Не істеп тұрсың? Қазір шығып кетесің. Айнал, айнал. Е, е, жүрсеңдерші. Бір орында отыруға болмайды ғой. Бір. Екі, екі, екі. Құшақтамадым. Ағай, мен құшақтамадым ғой. Ана болды, құшақтады ғой, болды, құшақтап болды. Все, дұрыс түсінді, түсінді. Ұзақ құшақтасып тұрған кезде до конца біз енді шығарып тастайтын едік. А бұлар 20 минут болды. Кет. Все, давай. Екі. Молодцы, әдемі жүре берсін. Соңғы раунд, давай. Соңғы раунд. Е, айналып жүр де, айналып жүр де. Айналамыз, айналамыз. Соңғы раунд. Айнал. Жүр, жүр. Үш. шық Ай, болды. ай, ай, ай. Достар, Нұрланбек шығып кетті, блин. Шығарып. Нұрланбек. Шықпай, мен қаламын до конца. Мен до конца қаламын. Көмек! Қойыңдар, қойыңдар. Жігітше дедік қой, давай. Жігітше дедік қой. Давай. Әлде қыз сыйма, Нұрланбек. Давай. Все, давай. Давай, Нұрланбек. Все, шықты Нұрланбек. Анау терезеден секіріп қояды. Ай, ананың нечесін, бағанадан бері терезеде отыр. Е, жоқ, мына бөлменің ішінде болса болды ғой. Шығып кетсе ғой, терезеден шығып кетті. Терезенің несін ашты? Наказание істейді болсын саған. Өз әлі. Істейміз. Екеуміз істей берген наказание. Е, мыналар шығарып отыр ғой. Е, мыналар мыналар ғой. Болмайды. Е, сен вообще ұстамайсың, мешать. Болмайды ғой. Болмайды, бірақ наказание. Болмайды, наказание аласыңдар. Алады, өздері білсін өздері. Е, прикол түсіндің бе? Ей, жай, жай. Кішкенеден кейін. Все, давайте. Шықсаңдар, шыға беріңдер ашып. Ой, келмесейші. Өзін қатты уверен санайды. Екеуміз де енді басты үміткер сияқтымыз деп ойлаймыз. Бағдәулет екеуміз. Кетіңдер, кетіңдер. Короче, кетіңдер ше. Достар, қазір мен наказание істейтін боламын. Қазір есік ашып тұрған жеріне барамын да, біреуді итеріп жіберемін. Эу, мяу. Бес бізге беріңізші, біз. Біздің ешқайсысының телефон жоқ. Телефон сұрайықшы. Өтініш, достар, телефон. Біз өзіміз телефон сұраймыз. Соңғы раундқа телефон берсеңдерші. Телефон беріңдер. Әкел, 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 әкел. Има, Айсұлтан. Мынаны шығарып жібер, Айсұлтан, тез жүр. Наказание жоқ енді. О, наказание. Йо! Қалай күш кетті. Мен шынымды айтсам, Айсұлтан атады деп ойлаған жоқпын вообще. Молодец, Айсұлтан бүгін жеңіске жетті. Келесі видеода саған привилегия болатын шығар, может. Андай чемпион ретінде. Все. Бүгін осындай видео болды. Сізден болған мен, Әзімхан МД, ұтқан Айсұлтан және де балалар. Все, видео лайк басыңдар, осындай кім соңғы челлендждар қаласаңдар, лайктарын басыңдар. Все, каналға тіркеліп, сау болыңдар.